Құрметті менің тыңдармандарым, бүгінгі тыңдайтын әңгімелеріңіз түнгі қоңырау, детектив, құпия. Әңгімені соңына дейін тыңдаңыздар, өте әсерлі. Ұнаса лайк басып, тағы да жақсы әңгімелер, қызықты әңгімелер тыңдағыларыңыз келсе, парақшама тіркеліп қойыңыздар. Түнгі қоңырау. Түнгі сағат 2. Айналаны терең тыныштық басқан. Нұрлан бір түрлі мазасыз сезіммен ұйықтай алмай, төсегінде аунап жатты. Осы сәтте телефоны шырылдай бастады. Белгісіз номер. Қоңырауға жауап беруі оны күтпеген оқиғаларға жетелейтінін ол білген жоқ. Нұрлан телефонды көтергенде бейтаныс әйелдің үрейге толы дауысы естілді. Көмектесіңіз, олар мені іздеп жүр, сіз жалғыз үмітімсіз. Нұрлан қателескен шығар деп ойлады. Бірақ әйел оның атын атап көмек сұрай бастады. Ол телефон тұтқасын қояр кезде әйел: сағат 3-те ескі көпірдің жанында болыңыз. Егер келмесеңіз, мені таба алмайсыз, деді. Нұрлан мұны әзіл деп қабылдағысы келді. Бірақ оның бойында белгісіз бір сезім басымдық алып, белгіленген жерге баруға итермеледі. Ескі көпірдің маңына жеткенде айналада ешкім жоқ екенін көрді. Тек жерде бір зат жарқырап жатыр екен. Жақындап қараса, бұл әйелдің телефон нөмірі жазылған қағаз. Және сырға болып шықты. Кенет артынан біреу келіп: Нұрлан, сіз де осы іске араластыңыз ба? Деді. Бұл бұрынғы досы тергеуші Айдос еді. Айдос Нұрланға әйелдің бір ірі қылмыстық топтың құпиясын біліп қалғанын және жоғалып кеткенін айтты. Нұрлан өзінің тек кездейсоқ куәгер емес екенін түсіне бастады. Ол әйелдің дауысын бұрында естігендей болды. Нұрлан әйелдің жазбасындағы мекенжайға баруды шешті. Айдос та оны қолдап бірге баруға уәде берді. Олар мекенжайға жеткенде тастанды ғимараттың ішінен әлсіз шам жарығын көрді. Әйел сол жерде байлаулы күйде жатты. Айдос пен Нұрлан екеуі ақылмен әрекет етіп, әйелді құтқарды. Нұрлан мен Айдос құтқарылған әйелді қауіпсіз жерге жеткізді. Бірақ оқиға мұнымен аяқталған жоқ. Айнұрдың қолындағы дәлелдер қылмыстық топтың бастығының кім екенін әшекерлеуге жеткілікті болатын. Ол адамның кім екенін естігенде Нұрланның жүрегі тоқтап қалғандай болды. Бұл оның көптен бері танитын, сыйлайтын адам еді. Бұл мүмкін емес. Ол біздің отбасымыздың досы. Маған өмірде талай көмектескен адам, деді Нұрлан. Бірақ ол шындық, деп жауап берді Айнұр. Егер сізге дәлел керек болса, менде бәрі бар. Айдос пен Нұрлан бірге бұл істі зерттеуге кірісті. Олар Айнұр берген дәлелдерді мұқият қарап, қылмыстық топтың басшысы, белгілі кәсіпкер, әрі қоғам қайраткері Мақсат Сапаров екенін анықтады. Ол өз беделін пайдаланып, заңсыз әрекеттерді жасырып келген. Нұрлан екі ойлы болды. Біріншісі шындықты ашып, әділеттік үшін күресу, ал екіншісі өз отбасына және жақындарына зиян келмеу үшін үнсіз қалу. Не істерін білмеді. Айнұр оған қарап: сіздің көмегіңіз болмаса, олар мені бәрібір табады. Бірақ бұл шындықты жасыруға болмайды. Біз бәрін дұрыс жасауымыз керек, деді. Нұрлан шешім қабылдап, Айдоспен бірге бұл істі соңына дейін жеткізуді ұйғарды. Олар қылмыстық топтың басқа мүшелерін әшекерлеу үшін жасырын жұмыс жасады.
Бірақ бұл кезде Мақсат олардың ізіне түскенін сезіп, оларды тоқтатуға әрекет етті. Бір күні Нұрланның телефонына тағы бір қоңырау келді. Бұл жолы Мақсаттың адамдары еді. Олар Нұрланға: «Егер сен осы істі тоқтатпасаң, отбасыңды жоғалтасың», деп қорқытты. Бірақ Айдос пен Нұрлан бұл жағдайдан қорықпай, Мақсаттың заңсыз әрекеттерін жариялау үшін үлкен жоспар құрды. Олар Айнұрдың дәлелдерін қолдана отырып, бұқаралық ақпарат құралдары арқылы шындықты жеткізді. Мақсат пен оның топ мүшелері полицияның бақылауына алынды. Бірақ ең қиын сәт Мақсаттың Нұрланмен бетпе-бет кездесуі болды. «Мен саған сеніп едім», деді Нұрлан. «Сенім? Бұл өмірде сенімен ештеңеге жете алмайсың. Ақша мен билік бәрін шешеді», деп жауап берді Мақсат. Мақсат пен оның адамдары сотталды. Нұрланның батылдығы мен адалдығы оны қоғамда құрметке бөледі. Бірақ бұл оқиға оның өміріне үлкен сабақ болды. Кейде шындықты қорғау үшін қиын таңдау жасау керек. Нұрлан Айнұрмен бірге журналистика саласында жұмыс істей бастады. Олар басқа да қылмыстық істерді зерттеп, қоғамды әділеттілікке жетелеуді мақсат етті. Міне осымен әңгімем аяқталды. Құрметті тыңдарман, ұнаса, бастапқыда айтқандай лайк басып, парақшама тіркеліп қойыңыздар. Соңына дейін тыңдағандарыңызға рахмет. Аман болыңыздар.